Қазақстанның ежелгі тарихы пәні Жаңатас замандағы Қазақстан. Енді Жаңатас заманы немесе неолит заманында бұл енді адамзаттың эволюциялық даму кезеңінде ең бір жоғарғы мына кезеңге, жоғары даму жағынан жоғары кезеңге шарықтаған дәуірінің бірі. Енді бұл кезең келіп алдағы мына палеолит немесе мезолит дәуіріндегі жетіскендіктер одан ары қарай жетілдіріп тас құралдарының басқа да жаңа түрлері пайда бола бастады. Енді бұл кезеңге келіп мына палеолит кезеңдегі мына тас құралдар, сонымен қатар мына өмір сүру мекен орындары бәрі басқаша түрде болды. Сонымен қатар мезолит кезіндегі мына жер шарындағы климаттық табиғи жағдайлардың күрт өзгеруі, бұл да мына адамзат тарихында, адамзаттың тіршілігінде өте бір үлкен өзгерістер әкелді. Осы екі кезеңнің өзгерістері енді мына неолит кезеңде, Жаңатас дәуірі кезеңде басқа бір тұрғыдан бір даму сатысына ене бастады. Енді бұның ең бірінші айтатын мына жайттеріміз бұл енді адамзат баласы мына өндіруші күштер менен осылар пайда бола бастады бұл неолитте. Бұл алдымен бұрын мысалы мына палеолитте, мезолитте мына жеміс жидектерді немесе басқа да өсімдіктерді жинап терімшілікпен айналысатын қандай да топтар, қандай да тайпалар, мына тобырлар, олар енді мына егіншілікпен айналыса бастады. Сонымен қатар бұрын енді мына көбінесе басым көпшілігі мына аң аулаушылықпен айналысқан тобырлар, тайпалар, бұлар енді мына мал шаруашылығымен айналыса бастады. Сонымен бірге бұл неолит дәуіріндегі ең бір жетістіктердің бірі бұл керамика немесе қыш ыдысты ойлап таба бастады. Сонымен қатар және бір көзге ілінетін бұл енді мына тоқымашылық. Алдын мысалы мына ежелгі тас заманында немесе орта тас заманында палеолит пен мезолитте адамдар өздерінің аулаған мына жануарлардың терілерін, соларды киім-кешек қылып солай пайдаланатын болса, енді олар осы терілердің жүндерін игеріп, содан тоқымашылық қандай да бір жіптер ойлап шығарып, сол тоқымашылыққа айналыса бастады. Енді мына Қазақстанның біздің мемлекетіміздің өңірімізге келетін болсақ, бұнда қазіргі таңда осы мамандардың археология, соның ішінде мамандардың саласының мамандарының зерттеуі бойынша 6000-дай осы неолит дәуіріне тиісті ескерткіштер табылып зерттелген. Енді бұлардың мына шоғырланған жерлері бұл енді Қазақстанның мына солтүстік бағытында, шығысында, орталығында, батысында, қысқаша айтқанда Қазақстанның барлық аймақтарында табылған. Енді ең бір көрнекті ескерткіштеріне келетін болсақ, бұл әрине Маңғыстау, қазіргі Маңғыстау өңірінің аумағында орналасқан Қосқұдық 1 және Қосқұдық 2 ескерткіштері. Енді бұл ескерткішке келетін болсақ, бұл енді мына ғалымдардың болжам бойынша бұл мына келтиминар мәдениетінің мына тайпаларының бірі деп қазір айтылып жүр. Олардың бұл жерден табылған ескерткіші бұл мекен орны. Осылар сол кезеңдегі Жаңатас замандағы тобырлардың мекендеген орны, үйі табылды. Енді бұл үйіні сипаттамасына келетін болсақ, ол мына теңізге жақын жерде орналасқан. Ол мына ұлы тастардан жасалып, іргетас жасалып, ол домалақ мына формада болып келіп, планда, жоспарда олар қақ ортасында үлкен бір тасты қойып, соған бақан тіреген деген болжамдар бар. Сонымен қатар мына ағаштар немесе ірі жануарлардың сүйектерін олар үстін жабуға соған пайдаланған деген болжамдар бар. Бұл әрине мына тазалау немесе қазба жұмыстарының кезінде табылған заттардың негізінде айтып отырмыз. Сонымен қатар ең бір қызығы осы жерлі мекен орнының, мекен үйінің ішінде мына оңтүстік батысынан жерлеу орны табылды. То есть адамның мүрдесі осы жерге жерленген табылды. Енді жерленген адамның
жартысы бұл енді эмбрион типте болған. Ол енді мына шынтақтары мен тізелері бүктіріліп жаңағы жерленген. Сонымен қатар оның жаңағы шұңқыр ондай терең емес, ол жағы 60-50 сантиметрде болған тереңдігі. Оның жағы шұңқырды қазғаннан кейін ол жерге охра немесе кина бар дейді, мына қызыл түсті минералды сепкен. Сонымен қатар адамды жерлеген кезде, мүрдені жерлеген кезде, оның үстіне де осындай жаңа охра минералын сепкен. Бұл енді мына олардың діни көзқарастары немесе табиғатты білу көзқарастарына жаңа негізделіп жаңағы айтатын болсақ, ол эмбрион типте, бұл енді ол кісінің жаңа мүрденің жерленуі, ол енді бірінші орында ол жаңағы адам ананың құрсағындай қылып жаңа жатқызып, мына шынтақтарын, тізелерін бүктіріп, кейін оған жаңа қызыл минералды жаңағы сепкені, ол енді қанның имитациясы. Бұл олардың көзқарасы бойынша қандай да бір уақыт өткеннен кейін осы кісі осындай жаңағы жерленгеннен кейін қайта осы дүниеге қайта туылып немесе қайта тіріліп келеді деген сөз болған. Енді осындай жаңағы нелер, ескерткіштер, бұл енді тек батыста емес, сонымен қатар мына орталықта да көптеп табылған. Олар жаңағы мысал ретінде мына қазіргі енді мына тас заманның, дүниежүзілік тас заманның ескерткіштерінің қатарына енген. Бұл енді мына Ботай мәдениетіне тиісті ескерткіштер. Енді әрине бұл жерде мына адамдардың жерлеу орындары, сонымен қатар мына олардың тіршілік көрген іздері де осы жерден жаңағы табылды. Енді қысқаша сипаттамасы келетін болсақ, қазір кезеңде енді айтылып жатыр, осы жерден мына қазба жұмыстарының жаңағы нәтижесінде табылған сүйектерге негізделіп, ең алғашқы мына жылқыны қолға үйреткен осы Ботай мәдениетінің тұрғындары болғандығын дәлелденіп отыр. Сонымен қатар дәл осындай ескерткіштер неолит заманына тиісті. Бұл енді оңтүстіктен, соның ішінде мына Қаратаудың мына жоталарында көптеп табылды. Бұл енді мына тапсыл ерте тас заманына тиісті, сонымен қатар орта тас заманына тиісті, сонымен қатар жаңа тас заманына тиісті мына бөрі жарған ескерткіші. Сонымен қатар дәл осындай ескерткіштер біздің шығысымызда да кездесті. Бұл жердегі енді Покровка ескерткіші, бұл жердегі жағы олардың мына ескерткіштері, бұл көбінесе мекен орындардың қалдықтары. Ал енді мына жалпы сипаттамасы келетін болсақ, осы неолитте жаңағы жоғарыда айтып кеткендей мезолит дәуірінде мына жер шарының мына климаттық табиғи жағдай күрт өзгеріске енді бұрын мына ірі жануарлар болған, олар көбінесе мына суық мына температурада өмір сүрген. Ал енді күннің жылынуы мына бұл енді мына жануарлар дүниесінде де үлкен бір өзгеріс әкелді. Енді жануарлар ұсақтала бастады. Бұл енді мына мезолит дәуірінен басталып, бұрын енді өздеріңіз ойлап қараңыз, ірі жануарларға, ол мамонт болсын немесе басқа да ірі жануарлар, оларды аулауға әрине құралдары, тас құралдары, ірі тастар болды. Бұл енді мына мезолиттің соңғы кезеңінде, сонымен қатар мына неолит кезеңінде енді ірі тас құралдарымен, ол чоппер болсын, чоппинг болсын, олармен ұсақ жануарларды аулау мүмкін емес болды. Енді мына нелер тас құралдарды өздерінің жағы несіне өзгерісіне ұшырап, олар мына микролиттер, нуклеостер, ұсақ жағы тас құралдары пайда бола бастады. Бұл енді бір жағынан өте жеңіл, сонымен қатар мына пайдалануға өте ыңғайлы болған. Бұлар енді мына ұсақ жануарларды аулауға өте ыңғайлы болған. Сонымен қатар жаңа жоғарыда айтып кеткендей, енді бұрын бір тобырлар егіншілікпен айналысқан болса, терімшілікпен айналысқан болса, енді олар егіншілікпен айнала бастады. Бұл енді өз кезеңінде мына мекен орындарының, үйлерінің, жайларының пайда болуына әкелді. Олардың жағы тек мына суықтан немесе жағы ыстықтан жағы
қорғанық емес кәдімгі табиғат күштерінен, сонымен қатар өздерінің жағы жинаған асықтарын бір жерге жинап қоятын орындарды пайда бола бастаған. Бұл енді әрине мына қазіргі Түркменстан жерінде Джейтун немесе сонымен қатар мына Жебел мәдениеттерін айтып кетсек болады. Бұл жерде олар өздері мына қазіргі кезеңдегі балшықтан кірпіш сияқты жаңа блоктар жасап, соны үйлерін жағы тіктеген. Сонымен қатар олар отты мына өздерінің жағы үйлерінің ішінде өте ұзақ уақыт қолданған. Өйткені мына қазба тазалау жұмыстарының кезінде табылған оттың іздері, олар тап сол қызарған іздері 50-60 сантиметр жерге дейін тереңдеп кеткен. Бұл енді әрине оттың ұзақ мына уақыт жанып тұрған, осы үйдің ішінде жанып тұрғанның бір дәлелі. Сонымен қатар жануарларды бұрын аулағандар, енді олар мына ол жануарлардың жағы нелерін, жануарларды ұстап өздерінің жағы енді мал шаруашылығымен айналыса бастады. Енді бұл кезеңге келіп, сонымен қатар жаңа жоғарыда айтып кеткендей, мына қыш құмыра немесе керамикалық бұйымдар жасап адамзат үйрене бастады. Мысалы, бұдан бұрынғы мына палеолитте немесе мезолитте ешқандай қыш құмырлар кездеспейді. Бұл тек енді осы неолит заманына келіп жағы пайда болған деген қазір болжамдар бар. Олар енді мына қарапайым түрде болған балшықты олар илеп, соны қолдарымен ешқандай станоктар нелер болмаған қазір кезеңдегідей олар қолмен балшықтап қандай да бір формасын келтіріп, соған сұйықтықтар немесе басқа да қоректенетін заттарын құйып салып, солармен пайдаланған. Енді және бір айтып кететін, жоғарыда айтылғандай, бұл кезден келіп тоқымашылық пайда болған. Тоқымашылық әрине бұл енді бұрынғы ерте тас заманды, орта тас заманды бұл кезеңде мына аулаған жануарлардың, солардың терілерін, жүндерін, солардың киім кешек қылып пайдаланғанын біздер бәріміз білеміз. Сонымен қатар бұл енді жануарлардың терілері, бұл өздерінің мына мекен орнында да пайдаланған, оның іздері табылып жатыр. Ал енді осы неолит кезеңіне келіп, енді жүнді иіріп, одан сабақ немесе жіп дайындап, олар енді тоқымашылықпен айналыса бастады. Бұлардың бәрі мына классикалық ежелгі дүние тарихында, сонымен қатар ежелгі Қазақстан тарихында бұлар неолит революциясы немесе неолит төңкеріс деп аталады. Бұл енді әрине мына неге адамзат мына даму эволюциясына үлкен бір өзгерістер келтіргеннің бір дәлелі.